Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Шахарымыздағы жеке меншік аумақтарды абаттандыру және тазалау жұмыстары басты назарда. Қазбек би ауданы әкімдігі жеке меншіктің қарамағындағы аулаларды қоқыстардан тазарту үшін көшпелі мобильді топ құрды. Топ мүшелері меншік иелеріне тазалық шараларын ұйымдастыру жөнінде ескерту жұмыстарын жүргізді. Шахарымызда құрылған арнайы көшпелі мобильді топ қызметін бастап кетті. Бұл жолы топ мүшелері жеке меншіктегі жерлерді тазалату үшін аула қожайындарына ескерту жұмыстарын жүргізді. Абаттандыруды қажет ететін жеке аймақтардың саны шамамен 10 шақты. Оның бірі Жауынгер интернационалистер көшесіндегі бұрын Пятый угол деп аталатын сауықтыру орталығының орны. Бұл аймақтың қазіргі жағдайы сын көтермейді. Айта кету керек, сауықтыру кешені осыдан бірнеше жыл бұрын өртеніп кеткен еді. Қазір бұл жер қоқыс тасайтын алаңға айналған. Себебі арнайы тұрғызылған қоршаулар құлап жатыр. Ертең келе жатқан каникулдарда жас балалар осы жерге келіп ойнап, бірім жаратқанын алама, мына листовойлерді қарап отқанда, ертең қатты жел болса, машинасына құлап, елге құлап, біраз солай қиыншылық жасайды. Сондықтан бәрімізге елдің қарағанын сұрайтын, осы жеріміз қарамыз таза болсын деп, бәрімізге кірсек, бәріміз көмектесек, келесі субботниктер осылай бәріміз қатынасайық. Қазіргі таңда бұл жердің иесін Қазбек би ауданының әкімдік өкілдері жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп іздестіруде. Егер азамат меншігіндегі жеріне тазарту жұмыстарын жүргізбесе, оған заң бойынша айыппұл салынады. Данный факт имеет место. Қазіргі уақытта жер иесін іздестіріп жатырмыз. Бұл жердің қожайынына Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 505-ші бабы бойынша жаза белгіленетін болады. Айта кету керек, жаза айыппұлы ретінде тағайындалады. Бұл мобильді топтың құрамына төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері және әкімдік өкілдері сонымен қатар жергілікті полиция мамандары да кіреді. Көшпелі топ мүшелері ескерту жұмыстарынан басқа тазартуға байланысты түрлі акцияларда ұйымдастыратындарын айтады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.